Қиын жағдайға тап болған балалармен жұмыс істеудің өзіндік ерекшеліктері бар. Арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету кешенді жобасы үнемі дамытып отыруды қажет етеді. Мұндайда білікті мамандардың тәжірибе алмасуы ерекше маңызға ие. Дарынды балаларға арналған нөмірі 4-ші облыстық мектеп-интернатта өткен оқыту семинарында саладағы өзекті мәселелер талқыланды. Семинардың түпкі мақсаты қандай жағдай болмасын баланың өміріне лайықты қолдау жасап, болашағын дұрыс бағдарлау. Осы ретте Арал балалары қоғамдық қоры 10 жылдан астам уақыт өңірдегі қиын жағдайдағы балалар мен отбасыларға кешенді көмек көрсету шараларын тұрақты жүргізіп келеді. Дәлірек айтсақ, тағдыр тәлкегіне түскен балаларға әлеуметтік, психологиялық, педагогикалық және медициналық сынды 6 бағыт бойынша көмек беріледі. Сонымен бірге әр жанұяның тұрмыстық күрделі мәселелерін шешу жолдарын қарастырады. Оқыту семинарында ведомствоаралық байланыс орнату арқылы әлеуметтік қызметтер ұсынудың білім кешенін қалыптастыру мәселесі өзек болды. Облыстық білім басқармасының әлеуметтік тапсырысы негізінде 2019 жылдан бері Қызылорда облысы бойынша өмірлік қиын жағдайға тап болған отбасыларды анықтап, сол отбасылардың қиын өмірлік жағдайдан шығуы үшін көптеген жұмыстар атқарылып келеді. Айтатын болсақ, мысалға 2021 жылы 126 отбасы облыс бойынша қолдау тауып, сол 126 отбасының қазіргі таңда 51%-і қалыпты жағдайға жеткізілді. Қалған 49%-мен әлі де ары қарай жұмыс жүргізілуде. Бұл жерде қандай жұмыс деп айтатын болсаңыздар, осы қиын өмірлік жағдай түскен отбасыларға қолдау көрсететін салалар денсаулық сақтау саласы, білім саласы, ішкі істер саласы, сонымен қатар әлеуметтік сала. Міне осы саладағы мамандардың барлығы бірлесе отырып, отбасының неге ол қиын өмірлік жағдайға түскенін анықтап, сол отбасының қиын өмірлік жағдайдан шығу үшін жаңа жоспар құрып, жоспар бойынша бірлесе отырып жұмыс көрсетеді. Сол кезде отбасы қиын өмірлік жағдайдан тез шығады. Көп жағдайда бұл 6 айдан 1 жылға дейінгі уақыт алады, және осы 1 жылдың уақыты ішінде отбасының күнкөріс деңгейі жақсарып, өз бетімен өмір сүріп кетеді. Управление образования. Облыстық білім басқармасының қолдауымен Арал балалары қайырымдылық қоғамдық қорының ұйымдастыруымен өзекті мәселені қамтыған семинар-тренинг болды. Бұл семинарда өмірде қиын жағдайға тап болған оқушылар мен отбасылар үшін қандай жағдай жасалу керек деген нақты сұрақтар көтеріліп, соның аясында арнайы әлеуметтік қызметтерді көрсетудің жаңа интеграцияланған моделі кейс-менеджментке сәйкес мүмкіндіктер терезесі жағдаяттармен жұмыс тәсілі көрсетілді. Сондай-ақ мамандар кешенді арнаулы әлеуметтік қызметтерін ұсынудың жеке картасын жасауды үйренді. Жалпы облыста былтыр 6000-нан астам отбасы көмек сұрап тиісті орындарға жүгінген. Негізі республика бойынша осындай жағдайлармен жұмыс жасау біздің аймақта тұрақты жүргізіліп келеді. Нәтиже де жоқ емес.